Сәлем баршаңызға. Бүгін осындай керемет американдық донаци дайындайтын боламыз. Рецептісі өте оңай, әрі өте дәмді. Каналыма жазылуды ұмытпаңыздар, алдағы жаңа рецепттерді алғашқылардың қатарынан білетін боласыз. Ыдысқа жылы сүт, ерітілген сары май, 2 жұмыртқа, тұз, қант, дрожжи салып, біркелкі болғанша жақсылап араластырып аламыз. Ванилин де қосуды ұмытпаңыздар. Үстіне ұн салып, жұмсақ қолға жабыспайтын қамыр илейміз. Рецепте берілген ұнның мөлшерінен асырмауларыңызды сұраймыз, өйткені ұн көбірек болып кетсе, нығыздау болып шығады. Дайын қамырымыздың бетін жауып, 30-40 минутқа қойып қоямыз. Қамыр көтерілгенше. Дайын көтерілген қамырымызды шығарып, бір илеп жібереміз де жұқалап жаятын боламыз. Бұл американдық донаци деп аталады, немесе бізде қазір халықта айтатындай пончики деп те атайды. Балалар өте жақсы сүйіп жейтін тәттілердің бірі болып саналады. Қамырдың жұқалығы 2 сантиметрдей болуы қажет, қатты жұқа жасамаймыз. Қамырымыздан пончики ойып шығамыз. Менде арнайы осындай формасымен мен ойып шығамын. Сіздер ең үлкен печеньенің формасымен ойсаңыз да болады. Майымызды құйып, қызытып аламыз. Қатты қызытпаймыз. Көріп тұрғандарыңыздай пішірламау қажет. Және де орташа отта пісіріп аламыз. Қатты емес, именно орташа болуы қажет. Қатты қызып тұрған майда қатты отта пісіретін болсаңыз, ортасы піспей жатып, қатты күйіп кететін болады. Сосын қағаз салфетка төселген тарелкемізге салып, майын ағытып аламыз. Бетіне шоколадтан глазурь жасайтын боламын. Менде ақ шоколадтар және де қара шоколад. Ыстық сливкемізді шоколадтың үстіне құйып, жақсылап араластырсаңыз, шоколадтарымыз еритін болады. Ал мен ақ шоколадтарға краситель қосамын, яғни сары және де розовый болуы үшін. Бетіне шоколадтан глазурь емес, жай ғана сахарная пудра сепсеңіз де болады. Өте әдемі, дәмді болып шығады. Әрі қарай сәндеу-сәндеме ол тек қана өз еркіңізде, барынша әдемі етуге мен тырыстым. Іші өте воздушный, жұп-жұмсақ болып шықты. Балалар сүйіп жеді. Астарыңыз дәмді болсын. Рецепт ұнаса лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Каналыма да жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Құндызай.